Қайырлы күн, құрметті менің тыңдармандарым. Бүгін осы видеода мен сіздерге артық салмақ пен ұйқының байланысы туралы айтып беретін боламын. Осы видеоның арқасында, иншалла, біраз адам ұйқыны қалыпқа келтіріп ап, артық салмақтан арыла бастайды. Және де осы видеодан кейін сіздердің ұйқыға, артық салмаққа деген көзқарастарыңыз өзгере бастайды. Өйткені мен сіздерге бұл видеода артық салмақ пен ұйқының байланысы туралы ғылыми түрде дәлелдеп отырып, сатылап, түсіндіріп айтып беретін боламын. Және де артық салмақтан арылу үшін қалай ұйықтау керектігі туралы айтып беретін боламын. Тәжірибеме сүйеніп айтатын болсам, көптеген артық салмағы бар адамдарда артық салмақтан арылуды сапалы ұйқыдан бастаңыз деп айтсам, көп адам мысалы үшін оны қабылдамайды, оны елемейді. Өйткені біздің көбіміздің миымызда дұрыс емес пікір қалыптасып қалған, бізде дұрыс емес установка бар да. Мен артық салмақтан арылу үшін тамақтан өзімді қатты шектеуім керек, мен қиналып спортпен айланысуым керек деген бір дұрыс емес пікір қалыптасып қалған. Яғни мен артық салмақтан арылу үшін міндетті түрде қиналуым керек деген бір дұрыс емес пікір қалыптасып қалған. Шын мәнінде ол керісінше, тіпті қарама-қарсы деп айта аламын. Жалпы адамның артық салмақтан арылуы, яғни майды жандыру процесі әсіресе түнде болады. Сондықтан сапалы ұйқы мен артық салмақтың байланысы өте тығыз. Және айтқан сөзімді дәлелдеп отыру үшін сіздерге мынандай эксперимент ұсына аламын. Жатардың алдында таразыңызға тұрып, салмағыңызды өлшеп көріңіз де, және таңертең өлшеп көріңізші, екеуінің айырмашылығы біраз болады. Өйткені сапалы ұйқының арқасында ғана бір түнде шамамен 150-200 грамм майдан арылуға болады. Судан емес, таза майдан. Енді 150-200 грамм деп ауызға бір оңай айтылғанмен, елестетіп көріңіздер, 150-200 грамм май дегеніміз, мына дүкендерде, базарда сатылатын майлар бар ғой, 4-1, вот солардың салмағы 150-200 грамм. Таза майды бір түнде ғана сапалы ұйқының арқасында ғана жәнегі жандыруға болады екен. Осы жақында ғана менің тәжірибемде осындай бір ситуация болды. Бір үлкен әйел адам жеке консультацияға жазылды маған. Сұрақ қойып екеуміз сөйлесіп отырсақ, және ол кісінің тамақ ішуі де нормаға жатады, яғни көп тамақтанбайды, дұрыс тамақтанады, қозғалыс өмірінде жеткілікті, яғни артық салмаққа келетін факторлардың барлығы ол кісіде дұрыс. Сөйтіп сұрай келе, ол кісінің ұйқысы дұрыс емес екені белгілі болды, яғни өте кеш жатады, 3-4 қана сағат ұйықтайды екен. Сол кезде уже белгілі болды, яғни ол адамның артық салмағы тамақтан және басқа факторлардан емес, дұрыс емес ұйқыдан екен. Сондықтан ол кісімен жұмысымызды ұйқыны жөндеуден бастадық. Өйткені ұйқы дұрыс болмайтын болса, қалған факторлардың әсер етпеуі әбден мүмкін. Ал енді сіздерге ұйқы мен артық салмақтың байланысы туралы, бұның механизмі туралы, қалай жұмыс жасайтын туралы сатылап сіздерге түсіндіріп айтып берейін. Жалпы адамның ағзасын, мысалы үшін өзіміздің күнделікті қолданатын соткамызбен, смартфонымызбен салыстыратын болсақ, өте ұқсас келеді екен. Аналогия сіздерге түсінікті болу үшін, мысалы үшін телефондарыңызды күн барысында қолданасыздар да, зарядкасы біткен кезде сіздер оны тоққа қосасыздар, жәнегі сотка өзіне энергия алу үшін, тоқ алу үшін деген сияқты, ары қарай жақсы жұмыс жасау үшін. Тура солай біздің ағзамызда ары қарай нормально жұмыс жасау үшін, толыққанды миымыз жұмыс жасау үшін, ағзамыз жәнегі жұмыс жасау үшін бізге де жәнегі энергия алу керек, ол ұйқы арқылы болады екен. Негізі 16-8 деген қағида бар, яғни адам 16 сағат жұмыс жасайды, әйтет-мүйтет 8 сағат демалу керек, энергия алу керек деген. Енді бұл қағида относительно салыстырмалы түрде біреуде көбірек болуы мүмкін, біреуде азырақ болуы мүмкін ұйқы, бірақ та шамамен осы 16-8 деген қағида бар екен. Яғни адам және жұмыс жасап әйтіп-мүйтіп, бірақ 8 сағат ұйықтамайтын болса, не болмаса ұйқы кеш болатын болса, ұйқы сапасыз болатын болса, дұрыс болмайтын болса, ол азғантай болатын болса, ондай адам келесі күні міндетті түрде оның және көңіл күйіне әсер етеді. Ондай адам шаршаңқы болады, ондай адам депрессивный болады, ренжігіш болады, ашушаң болады, ондай адамның көңіл күйі болмайды, бір әрекеттерді жоспарлайды, бір нәрсе істейім деген сияқты ойы болады, бірақ оны іске асыруға энергиясы жетпей қалады. Өйткені ол адам 8 сағат толыққанды ұйқыдан алатын энергияны алған жоқ. Және соткамен салыстырған кезде сотка зарядталған жоқ деген сияқты. Екіншіден бір минусы, ондай кезде ондай адамдар ағзасы толыққанды энергия алмағандықтан бір нәрсе жетіспей тұрады. Ағзаға энергия жетіспей тұрған сезетті адам қайта-қайта тамаққа жүгіре береді. Өйткені жетіспей тұрған сезіп отыр ғой, бірақ ұйқы емес, жәнегі тамаққа жүгіре береді, тамақ аузына бірге салғысы келіп тұрады, бірақ одан бір қанағат сезімі болмайды. Яғни ағза өзінің энергия жетіспей тұрған сезеді, оны алуға тырысады, бірақ жәнегі тамаққа жүгіреді, ұйқыға емес тамаққа жүгіреді да, сөйтіп ондай адам әдеттегіден көп тамақ ішіп қояды. Адамның келесі күні өстіп қомағай болуының себебі гормондардың жұмысымен де түсіндіруге болады. Жалпы біздің ағзамызда грилин және лептин деген екі гормон бар. Грилин деген гормонымыз біздің аштық сезімімізге жауап береді, яғни сіздің қарның ашқаныңызды сізге білдіреді.
Лептин деген гормон керісінше сіз тамаққа тойғаныңызды білдіреді. Мысалы үшін, сіз тамақ ішіп отырсыз, тою сезімін сізге жаңағы сигнал ретінде береді. Яғни бұл екі гормон бір-бірімен тығыз байланысты жұмыс жасайды, және екеуі бір тепе-теңдікте, екеуі бір баланста, үйлесімділікте жұмыс жасайды. Бірақ та адамның ұйқысы дұрыс болмаған кезде осы грелин мен лептин гормондарының тепе-теңдік бұзылады. Көбінде мен жалпы өзім тәжірибемен де қыздардан жаңағы естейм, тойғанымды білмеймін деп тамақ ішіп тұрдым, тойып отырып тамақ іштім, бірақ та сонда да бір нәрсе жегім келіп тұрған сияқты. Не болмаса мен жаңағы әрдайым тамақ ішкім келіп жүреді, бір нәрсе жегім келіп тұрады, аузыма салғым келіп жүреді деген сияқты, иә. Вот осындай шағымдар болады да. Өйткені адамның дұрыс ұйқысы дұрыс емес болатын болса, осы гормонның тепе-теңдігі бұзылса, адам өзінің тойғанын сезбейді. Және әрдайым бірнеге жегіс келіп тұрады. Сондықтан ұйқының әсері осы грелин мен лептин гормонына өте зор. Екеуінің жаңағы балансы тепе-теңдігі болу үшін міндетті түрде сапалы ұйқы болу керек. Артық салмақтан, артық майдан арылуға көмектесетін ең басты гормондардың бірі ол соматотропты гормон екен. Соматотропты гормонның ең көп мөлшері осы түнде бөлінеді біз ұйықтап жатқан кезде. Бұл гормонның максималды дозасын, иә, максималды порциясын алу үшін біз сағат шамамен ол гормон сағат түнгі 11-лерден түнгі 2-лерге дейін бөлінеді екен, шамамен максимальный дозасы, иә. Вот осы уақытта біз терең ұйқыда жатуымыз керек екен. Сол кезде біз ол гормонның толық мөлшерде ала аламыз екен, ағзамыз сіңіре алады екен. Бұл соматотропты гормонды негізі гормон роста деп атайды. Мысалы үшін балашаға өсіп келе жатқан, иә, олардың жақсы өсу үшін дәрігерлер айтып жатады, иә, дейді, ерте жату керек балалар деп. Бала жақсы өсу үшін, жақсы даму үшін, миы жақсы жұмыс жасау үшін балалар ерте жату керек. Өйткені осы соматотропты гормонның арқасында баланың миы дамып, денесі өсіп дамиды екен. Енді біз ересек адамдар, бізге өсіп керек емес, бірақ дегенмен де біздің ағзамызда болатын жаңару процестері, зат алмасу процесінің ары қарай жүруі, жәнегі денсаулығымыздың жақсаруы, майдың кетуі осы гормонның арқасында болады екен. Сондықтан егер де осы гормонның максималды дозасын алғыларыңыз келсе, сағат 11-де сіз терең ұйқыда жатуыңыз керек. Егер де соматотропты гормон сіздің ағзаңызға жеткілікті мөлшерде бөлінбейтін болса, сіз оны жеткілікті мөлшерде ала алмайтын болсаңыз, ерте қартаю, жәнегі семіздік, май жиналу, әсіресе белге майдың жиналуы, қомағайлық, жәнегі зат алмасу процесінің бұзылуы деген сияқты жәнегі кері процестер басталады екен. Ал балаларға тіпті қиын, балалардың дұрыс дамымауы, жәнегі семіруі, бойының өспеуі деген сияқты жаман процестер болуы мүмкін екен. Сондықтан ересек адам болсын, жәнегі бала болсын, ерте жатып жәнегі соматотропты гормонның жеткілікті мөлшердегі дозасын алу керек екен. Ол үшін ерте жатып жәнегі жеткілікті мөлшерде ұйықтауларыңыз керек екен. Мұнда айта кететін нәрсе, соматотропты гормон ағзаңызда жақсы түзілу үшін, жақсы толық мөлшерде алу үшін ерте жату ол бір жағы, және де сіздің кешкі тамағыңызда міндетті түрде ақуызды тамақ болу керек. Біздің арықтауымызға тағы да бір көмектесетін өте бір маңызды гормон ол мелатонин екен. Мелатонин деген гормонды естіген шығарсыздар деп ойлаймын. Гормон молодости, сна деп аталады, иә. Біздің ұйқымызда осыған әдемілігіміз, жас болып қалуымыз осы гормонмен тығыз байланысты. Негізі адамның жасы 25-30-дан кейін ақ бұл гормонның бөлінуі азаяды екен. Ағзада бұл гормон және азая береді екен. Сондықтан егер де сіздер әдемі болып қалғыңыз келсе, жас болғыңыз келсе, онда ше осы гормонның бөлінуіне сіз керісінше көмектесуіңіз керек екен. Неліктен бұны гормон молодости сна деп айтады? Өйткені бұл гормонның бөліну үшін міндетті түрде қараңғы болу керек екен. Бұл гормон міндетті түрде ұйықтап жатқан кезде бөлінеді екен, енді көп мөлшері, иә. Сондықтан және осы гормонды толыққанды алып қалу үшін біз ерте жатып және ұйқымыз сапалы болу керек екен. Бұл гормонның және максималдық дозасы шамамен түнгі 1-4-ке дейін бөлінеді екен. Осы уақытта сіздер мелатонин гормонының толық мөлшерде дозасын алу үшін осы уақытта сіз терең ұйқыда жатуыңыз керек екен. Енді және мелатонин гормоны неліктен гормон молодости деп аталады? Өйткені біздің антиоксиданттарымыздың түзілуіне, одан кейін мына денеміздегі шлак, әртүрлі қалдықтардың шығуына, жалпы ағзамыздың тазаланып тұруына жауап береді екен. Жалпы білесіздер ме, тіпті анализ тапсырған кезде адамның биологиялық жасын анықтау үшін осы мелатонин гормонының мөлшерін тексереді екен. Мысалы үшін жас адамдарда, жастарда ол көбірек болады да, қартайған сайын адамда оның және мелатонин гормонының нормасы төмендей береді екен. Яғни көбірек әдемі болғыңыз келсе, энергичный болғыңыз келсе, жас болып қалғыңыз келсе, онда ше сізге және ұйқыны қолға алып, барынша осы мелатонин гормонының көп бөлуіне ағзаңызға көмектесуіңіз керек екен. Өйткені өздеріңіз білесіздер, иә, ағзаның денсаулық болсын, ағзаның жас болуы және артық салмақ бәрі бір-бірімен тығыз байланысты. Ағзаның тазарып отыруы, егер де сіздің ағзаңызға және мелатонин гормонын толық мөлшерде беретін болсаңыз, ағза өзінің функциясын жақсы атқарады, шлактарды жақсы шығарады, артық май
майдың болмауына да жақсы көмектеседі деген сияқты. Сондықтан барынша осы гормонның көп мөлшерде нормасын алып қалуға тырысу керек екен. Тіпті білесіздер ме, мынандай эксперимент жасалыпты да, егеу құйрықтар бар ғой, крысаларға эксперимент жасапты. Уже қартайған крысаларды алып, соларға мелатонин гормонын беріп, несін әсерін байқамай ма, сөйтсе ол крысалардың үстіндегі жүндері әдемленіп өсіп, энергия пайда болып, тіпті ұрпақ тарата бастапты кәрі крысалардың өзі. Сондықтан байқайсыздар ма, мелатонин гормоны тектен текке гормон, сна и молодость деп текке айтылмайды. Егер де жас болғыларыңыз келсе, әдем болғыларыңыз келсе, крем ғана жаға беру жеткіліксіз. Сонымен қатар мелатонин гормонының толыққанды бөлінуіне, соны толыққанды алып қалуға барынша тырысуларыңыз керек. Артық салмақпен күресте біздің басты қаруымыз ол сапалы ұйқы екенін барлықтарыңыз түсіндіңіздер деп ойлаймын. Өйткені сапалы ұйқы мен біздің гормондарымыздың жұмысы бір-бірімен өте тығыз байланысты. Егер жақсы ұйықтайтын болсақ, ұйқымыз дұрыс болатын болса, гормондарымыз жақсы жұмыс жасайды. Егер дұрыс ұйықтамайтын болсақ, гормондарымыздың жұмысы нашарлай бастайды, балансы бұзылады. Сөйтіп жәнегі ұйқымыз дұрыс болмайды, гормондарымыз дұрыс болмайды, одан ары қарай денсаулығымыз дұрыс болмайды, көңіл күй дұрыс болмайды, артық май пайда болады. Сондықтан барлық ағзамызда бір-бірімен тығыз байланысты. Сондықтан ең бірінші осы ұйқыдан бастағандарымыз дұрыс. Енді ұйқыдан бастағанда не істеуіміз керек деп отырған боларсыздар, сіздерге нақты-нақты не істеу керегін айта кетейін. Біріншіден ерте жатуды қолға алыңыздар. Сағат 9-10, енді көп дегенде сағат 11-де жатуды әдет қалдырыңыздар. Осы уақытқа дейін сіз және кеш жатып үйренген болсаңыз, сағат түнгі 1-де ұйықтайтын болсаңыз, бастапқыда 12-де жатыңыз, 1 сағатқа шегеріп, одан кейін 11-де жатыңыз, одан кейін 10-да, яғни біртіндеп, және өзіңізді ерте жатуға бейімдеңіз. Шамамен 8 сағат ұйықтауды әдет қалдырыңыз. Одан кейін ұйықтаудың алдында өзіңізді дайындаңыз. Шамамен ұйқыға дейін 1-2 сағат бұрын телефон, телевизор, смартфон, гаджет деген нәрселерді барынша қолданбауға тырысыңыз. Өйткені бұл гаджеттер көк толқынды жәнегі сәуле бөледі, синий свет дейді ғой. Ол біздің мелатонин гормонымыздың бөлінуіне кері әсерін тигізеді, яғни ұйқыны келдіртпейді, ұйқының келуіне кері кедергі жасайды. Сондықтан барынша ондай нәрселерден аулақ болыңыздар. Одан кейін көңілдің толқуы дейді ғой, мына эмоциялардан, қуану, ашулану, қатты қуану, ұрсу деген сияқты нәрселерден барынша аулақ болыңыздар. Бұл да ұйқының келуіне әсерін тигізеді, кері әсерін тигізеді. Одан кейін ауыр тамақ, майлы, одан кейін ұйқыны ашатын чай, кофе деген сияқты сусындардан аулақ болыңыздар. Бұның барлығы ұйқымыздың келуіне әсер етеді. Одан кейін барынша мына не бар ғой, жарықты барынша бәсеңдетіңіздер, бұл да мелатонин гормонының бөліне кері әсерін тигізеді. Барынша тынышталып, және светтің бәрін өшіріп, азайтып, тыныштықта болып, ақырын-ақырын ұйқыға дайындалғаныңыз дұрыс. Ұйқы жақсы сапалы болу үшін бөлмеңізді алдын ала желдетіп алғаныңыз дұрыс. Алдын ала және бөлмеңізді дайындап, төсегіңізді ыңғайлап, өзіңізге бөлме күте салқындау болғаны дұрыс, ыстық емес, және өзіңізге ыңғайлы таза ауа ішінде желдеген, одан кейін жәнегі салқындау болғаны дұрыс. Одан кейін ұйқыға жақсы көмектесетін нәрсе, ұйқының алдында созылу, керілу, ұйқалау, яғни массаж дейді ғой, өте жақсы көмектеседі, өте жақсы расслабляет. Одан кейін жүректің тынышталуына өте жақсы көмектесетін техника ол шүкіршілік техникасы. Ұйқының алдында шүкіршілік техникасы прям өте жақсы көмектеседі, жүректі тыныштандырып, адамның ұйқысының келуіне жақсы әсер етеді. Осыны жасап көрсеңіздер болады, өзім жасайтын техника, өзіме көмектеседі, сіздерге де осыны ұсына аламын. Осы әрекеттерді жасасаңыздар, иншалла ұйқыларыңыздың сапасының артқанын байқайсыздар. Жақсы ұйықтағандарыңызды байқайсыздар. Ертеңгі көңіл күйлеріңіз артып, энергияларыңыз болып, жақсы бір ойлар, жақсы бір іс-әрекеттерге энергия пайда болып, денсаулықтарыңыздың жақсарғанын байқайсыздар. Салмақтың да жақсы кете бастағанын байқайсыздар иншалла. Сондықтан міндетті түрде ұйқыны қолға алыңыздар. Осы айтқан нұсқаулықтарды тыңдап қана қоймай, міндетті түрде іске асырып, жақсы нәтижесін көріңіздер. Осы видео сізге ұнаған болса, міндетті түрде лайк қойып, қолдап отырыңыздар, маған жазылай кетіңіздер, және де ең жақын деген адамдарыңызбен осы видеомен бөлісе отырыңыздар. Оларға да пайдасы тисін, сіздерге де сауап болсын. Барлықтарыңызға бақыт тілеймін, аман сау болыңыздар, жақсылықта осы YouTube каналымда кездесіп отырғанша.